Алматыда 28 жастағы полицей өз әріптесін өлтіріп алды. Полиция департаменті қызметкерінің табелді қаруынан атылған оқ абайсызда тәртіп сақшысына тиген. Оқиға департамент ғимаратында ас бөлмесінде болған, ал сол маңда болған куәгерлер полицейлердің арасында жанжалдың болмағанын айтқан. Қазіргі уақытта сұмдық жағдайға байланысты тергеу басталды. Аталған дерек Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 104-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Тиісті сараптамалар тағайындалды.